Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш, қамдар мырзалар, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Бүгін біздер кез келген шаруада, кез келген адамның жұмыс бастап жатқан кезде нәтижеге жете алмай жататын бір себебін түсіндіріп кеткім келеді. Сізбен бірде бір адам жұмыс жасап бастайды, тура сіз сияқты жұмыс істейді, онда адам шақырып бастайды сетевой маркетингте, реклама жасайды, таргетинг жасайды, реклама интернетте. Бірақ нәтижесіден айрықша, ерекше үлкен болып жатады да. Сол неден? Сіз бірінші ойыңызға ой келеді, осы компанияда бастап жұмыс жасап бастайыншы деп. Қазір Рамазан айында даже дұға етіп, кәдімгідей шаруа жасайсыз. Алладан жалбарынып сұраған кездегі әрекет, ойдан кейін әрекет өтесіз. Күнделікті чатқа адам қосып бастадыңыз. Солармен жұмыс істеп, звондап сөйлестіңіз. Бірақ біресе жетпейді. Әдетке айналдырасыз, бірақ нәтиже аз да. Ең алғашқы басына келейік. Ойдан басталады барлығы. Ойда іште адам өзіне сенімділік керек. Сенімділік болғанда өзіңіздің компанияңыз туралы жақсылап ойланып, жақсылап оқып, көп нәрсе білу керек. Соны айтып бастау керек. Тікелей эфирге запись қылып бастаңыз. Бірақ соны айтып бастағаннан болады бұның барлығы түгел. Мен де бір күні бүйтіп бірден сөйлеп кеткен жоқпын. Қазір де бәрібір де идеалды емес. Біліп отырған шығарсыздар. Сондықтан жаман да жақсыла айтып бастаңыз. Айтып бастаған кезде копиясы сыртқа кетеді, оригинал өзіңізде қалады. Бұл міндетті түрде сіздің миыңыздың әрекетке көшіп бастаған кезде миыңыздың өзі үйреніп бастайды соған. Сондықтан әрекет әр нәрсенің барлығының басы. Действие дейміз орысша айтқанда. Бұның ар жағында ми әрекетінде мысалы жан-жағыңыздағы адамдарыңыздың барлығы бірдей. Именно сетевой маркетингте успешный болмаған шығар. Сондықтан өзіңіздің спонсорыңыз, оның жоғарыда спонсор, өзіңізді успешный адамдармен қоршауға тырысыңыз. Солардың алған нәтижесін, солардың алған оқу сабақтарын бәрін түгел қарап, бойыңа сіңіріңіз. Күнделікті осымен жатып, осымен тұрыңыз. Точка фокусы болу керек. Зейініңізді таза салыңыз. Сөйтіп бастаған кезде бұның барлығы міндетті түрде нәтиже келеді. Соның бірі осы сетевой компания, SuccessFactors компаниясы бинарлы маркетингпен чек нөмір 1. Бірінші өнімі такой монетасы дүние жүзінде бірінші цифровой валюта. Бірінші Дагвалет өзінің платежный системасы бар. Бірінші Форекс брокерін ашып жатыр. Бірінші искусственный интеллектуал жұмыс істеп жатқан. Осының барлығы бірінші. Сондықтан бірге қосылып, бірге жұмыс істеуге дайынмын. Бай бақытты қуатты болыңыздар. Тіркеліп, лайк қойып кетуді ұмытпаймыз ағайындар. Қайырлы кеш болсын. Сау болыңыздар.